Өңірде заңсыз елік атудың тағы бір фактісі тіркелді. Бұл жол Айыртаулық Қосаңшы екі еліктің нысанаға алған. Заңбұзушылықты қырағы учаскелік инспекторлар анықтап отыр. Мамандар орманда жақындағаны өткен шаңғы іздерін байқап, аңшылардың соңына түскен. Көп ұзамай қос тұяқтының етін тауып алады. Полицейлерді байқаған браконьерлер қалың ағаштың ішімен қаша жөнеледі. Олар оқиға орнында ұстатпағанымен қашқындардың біреуін инспекторлар танып үлгерген. Нәтижесінде келесі күні 22 және 28 жастағы қос күдікті қолға түсті. Оларды аңшылық мылтық пен оқ-дәрілер тәркіленіп алынды. Құқық бұзушылар 6 мың айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 21 миллион теңгеге тарта айыппұл арқалауы мүмкін. Немесе 6 жылға бас бостандықтарынан айырылуы ықтимал. Мылтық ұстаған екі ер адам қала маңындағы саяжайлардың бірінде жүрген. Алдарынан шыққан полиция қызметкерлерін көре сала күдікті азамат қолындағыны қарға тастай салып қаша жөнелген. Екеуі де қашып құтыла алмады. Тәртіп сақшылары қардың астынан бұрынғылы ИЖК аңшылық мылтығы мен 16 калибрлі 5 патрон салынған пакет тапты. Қолындағы қаруды жасырған ер адам 30-да. Айтуынша ол мылтықты бұталардың арасынан тауып алған. Қазір бұл фактіге қатысты тергеп-тексеру шаралары жүріп жатыр. Қаңтарды 14-ті Қызылжар ауданындағы Надежка ауылында жеке тұрғын үй өртенді. Салдарынан 62 жастағы ер адам қайтыс болды. Оқиғаның себебі белгілі. Марқұм төсекте темекі шегіп ұйықтап кеткен. На территории Қызылжарского района зарегистрирован. Осы жылдың басынан бері Қызылжар ауданындағы жеке тұрғын үй секторында 20 өрт оқиғасы тіркелді. Негізгі себептер электр жабдықтарын дұрыс қолданбау, техникалық пайдалану ережелерін бұзу және үйде темекі шегу. Оттың салдарынан 2 адам қайтыс болды. 6 адам газдан уланды. Оның жартысы бала. Ағымдағы жылдың алғашқы айы бітпей жатып өңірде 37 өрт оқиғасы тіркелді. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 37%-ға көп. Қызыл жалының кесірінен 6 адам көз жұмды. Ал газдан 4 адам уланды. Өкінішке қарай оның бірі ажал құшты. 14 января на территории Северо-Казахстанской области объявлен месячный пожарной безопасности. Өрт қауіпсіздік айлығы кезінде бұрын қауіпсіздік талаптарын орындамаған баспаналарды тексердік. Сонымен қатар тұрғын үй секторында әңгіме жүргізіп жадынама қағаздарын тараттық. Негізі тұрғындармен тілдесу жылыту маусымы басталғалы жүргізіліп жатыр. Бүгінге дейін 44 мыңнан астам тұрғын үй қамтылды. Тағы брифингіде су айдындарындағы қауіпсіздік шаралары жайлы да сөз қозғалды. Мұздың қалыңдығы және мынау балық аулау кезіндегі қауіпсіздік шаралары тағы да еске сала кетейік. Енді мына бір адамға мына мұздың қалыңдығы 7 сантиметрден астам болу керек. Ал мысалы жаяу мұзды өту үшін мұздың қалыңдығы 15 сантиметрден қалын болу керек. Және енді автомобильдің мұз бетімен өту үшін оның қалыңдығы 30 сантиметрден астам болу керек. Құтқарушылар балықшыларға бөлек тоқталды. Департамент өкілдері тұрғындарға өзен көлге барар алдын ауа райын білуге, қармақ салатын жердің координатын жақындарына айтып, жағадан алыс кетпеуге кеңес береді. Өңір полицейлері үш қап есірткімен ұсталған ер адамға қатысты материалды сотқа жіберді. 49 жастағы азамат шамамен 5 ай бұрын Астана-Петропавл жолында құрықталған болатын. Ол полимерлі қапқа буылып түйілген марихуананы Volkswagen Passat автокөлігінің жүк салғышына салып алған. В мешке находится вещество растительного происхождения со специфическим запахом зеленого цвета. Бұл аса әрі көлемге жатады. Ер адам бұған дейін Ақмола облысында нашақор ретінде есепте тұрған, бұрын сотталған. Ол тәртіп сақшыларын есірткіні өзін пайдалану үшін алдым деп сендіруге тырысқан. Сараптама қорытысына сәйкес алынған зат кептірілген марихуана болып табылады. Салмағы 49 кг 370 грамм. Ұсталған адам осындай қылмыс үшін бұрын сотталған. 1973 жылы туған. Нашақор санаты бойынша есепте тұр. Ұсталған адам қамауға алынды. Қылмыстық кодексінің 297 бабы 3 бөлігі бойынша сотқа жіберілді. Осы баптың санкциясы 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасын қарастырады. Өткен жылы облыста есірткіге қатысты 241 құқық бұзушылық анықталды. Оның 17-сі есірткіні аса ірі көлемде сақтау және 90-ы өткізуге қатысты. Заңсыз айналымнан 423 келі наша тәркіленіп алынды. 3 келіден астамы синтетикалық есірткі.
Петропавлдық полицейлер Астана қаласынан облыс орталығына есірткі жеткізетін арнаны анықтады. Зиянды затты тасымалдады деген күдікпен курьер ұсталды. Одан тұз деген атауымен белгілі синтетикалық есірткінің 50 түйіншегі тәркіленді. Бұл ірі көлемге жатады. Айта кетсек, аталған факты қаңтардың 16-сы мен 20-сы аралығында ұйымдастырылған өрмек жедел профилактикалық іс-шарасы аясында әшкереленді. Бұған қоса тағы 14 қылмыстық құқық бұзушылық анықталды. Жатыр мойны обыры әйелдер арасында жиі кездесетін індеттің бірі. Әлем бойынша аталған дерт сүт безі қатерлі ісігінен кейін екінші орында тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша әлемде жыл сайын 500 000-ға жуық әйелге жатыр мойны обыры диагнозы қойылады. Еліміздегі ахуал да мәз емес. Жыл сайын Қазақстанда аталған ауруға 2000 нәзік жанды шалдығады екен. Орташа есеппен алғанда күн сайын жатыр мойны обыры екі әйелдің өмірін үзеді. В истекшем году на диспансерный учет 77 женщин. Өткен жылы жатыр мойны обырымен диспансерлік есепке 77 нәзік жанды алынды. Олардың 70-сінде дерт ерте сатысында анықталған. Ал 4 адамда сырқат тек обырдың 3-ші сатысында белгілі болса, 3 әйелде қатерлісік соңғы сатысында анықталды. Көбіне жатыр мойнының обырына 35-53 жас аралығындағы әйелдер шалдығып жатады. Бірақ соңғы жылдары бұл аурудың жасарып жатқанын айтқым келеді. Соңғы уақытта бұл дерт 25-28 жастағы жас қыз-келіншектерде де анықталды. Өкінішке қарай өткен жылы 11 солтүстік қазақстандық нәзік жанды аталған қатерлі ісіктен көз жұмды. Ақхалаттылардың сөзінше жатыр мойнын тұрақты тексеру бұл осы аурудың дамуын болдырмаудың негізгі әдісі. Сондықтан барлық қыз келіншек өз денсаулығына бейжай қарамай, жоспарлы скринингтерден уақытылы өтіп тұруы қажет. Былтыр біздің облыста 20 476 нәзік жанды скринингтен өтті. Тексеріс барысында 12 әйелден жатыр мойны обыры анықталды. Барлығы есепке алынды. Жалпы бүгінде жатыр мойны обыры диагнозымен онкологиялық орталық есебінде 544 әйел тұр. Статистика мәз емес. Сандар жыл санап артып барады. Дерттің алдын алу мақсатында жергілікті халаттылар жыл сайын ашық есік күнін ұйымдастырады. Денсаулығын тексертемін деген жандар қаңтардың 28-і облыстық онкологиялық диспансерде гинеколог дәрігерлердің қабылдауынан тегін өте алады. Қабылдау сағат таңғы 9-дан түскі 1-ге дейін жүргізіледі. Жыл басынан бері өңір аумағындағы темір жол вокзалдарында қос бірдей қылмыстың беті ашылды. Қылмыскерлердің бірі жолаушылар пойыз арқылы есірткі тасымалдаса, екіншісі вагондардың бөлшектерін қолданған. Енді өткен жылғы статистикаға кезек берейік. 2022 жылы Петропавл станциясындағы желік полиция бөлімінің қызмет көрсету участогінде жалпы барлық бағытта 43 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелді. Оның ішінде 25-і қылмыс, 18-і теріс қылмыс. Тергеу және анықтау саласының өндірісіне жалпы 106 қылмыстық іс қабылданып, оның 68-і өндіріспен аяқталып, 23 қылмыстық іс сотқа жолданды. Сонымен қатар 36 қылмыстық іс қылмыстың болмауына байланысты тоқтатылды. Пойыздар арқылы есірткі тасымалдау жиі тіркелетін қылмыстың бірі. Өткен жылы өңірде мұндай 10 факт анықталыпты. Нәтижесінде заңсыз айналымнан 71 грамм синтетикалық дүние алынған. Вокзалдар мен пойыздарда қолының қыспасы барларда жүреді. Былтыр мамандар 16 ұрлықты әшкерелеген. Мағжан Жұмабаев ауданындағы Қара Қоға станциясының азаматтары осы 3-4 жылдан бері жүк пойыздарының вагондағы жүктерді ұрлаумен айланысты құрықталды. Бір топ қазіргі таңда қылмыстық өндіріспен аяқталып, сотта қаралуда. Әкімшілік жауапкершілікке жыл басынан бері 1604 әкімшілік хаттама толтырылды. Оның ішінде 149 тұлғаға 1 685 000 теңге айыппұл салынып, қазіргі таңда оның 1 129 000 теңгесі өндіріліп, айыппұлларды өндіру 70%-ді құрап отыр. Былтыр теміржол бойында адамдар мен жануарлардың шығуына байланысты пойыздар 11 рет шұғыл тежелген. Өкінішке қарай жазатайым оқиғадан 3 солтүстік қазақстандық көз жұмған. Қазіргі таңда Петропавл станциясындағы желілік полиция бөлімінде 76 адам еңбек етеді. Күн сайын 14 маман өңірдегі 4 теміржол вокзалы мен әуежайда кезекшілік атқарады.
2022 жылы өңірде қызметті кейшілеттердің көмегімен 680-ге жуық қылмыс ашылды. Мамандардың айтуынша, әсіресе есірткімен күресте төрт аяқтылардың тигізер пайдасы көп. Былтыр жануарлар заңсыз сақталған есірткілік және психотроптық заттарды іздеуге 18 рет тартылыпты. Нәтижесінде 17 қылмыс тіркеліп ашылды. Тіпті бір ит аса ірі көлемге жататын 49 келіден астам марихуана тапқан. Бүгінде солтүстік қазақстандық полиция қатарында 52 ит қызмет атқарып жүр. Олар неміз және белгиялық овчаркалар, лабрадорлар, спаниельдер мен ротвейлерлер.